Ассаламу алейкум, қадірлі ағайын. Жетісу арнасында талқы тарих бағдарламасы. Бүгінгі айтылар әңгіменің өзегі діннің тарихы. Дәлірек айтсақ, мазхабтар тарихы жайында сөз қозғаймыз. Ал студиямыздың қонағы Алматы облысы дін істері басқармасының діни экстремизм құрбандары мен деструктивті ағым ұстанушыларын оңалту орталығының бөлім басшысы дінтанушы Матаев Ерлан Жұманұлы. Ерлан, қош келдіңіз. Рахмет. Енді біз мазхабтар тарихынан бұрын жалпы діннің тарихына кішкене тоқталып өтсек, мынау Анри Бергсон деген бір философ айтқан екен, өткен тарихта және заманымызда ғылымды, пәлсапаны білмейтін қоғамды кездестіруге болады, бірақ дінсіз қауым болмайды деген екен. Яғни сонау алғашқы қауымнан бастап, адамзат пайда болғаннан бастап, ол табиғаттың бір тылсым күштері, не ма тасқа ма пұтқа ма әйтеуір табынса да, бір ішінде бір дінге деген бір сенім болды ғой. Онсыз адам баласы өмір сүрген жоқ. Жалпы осы діннің тарихы қалай басталады, неден басталады деген сұрақ. Рахмет, сұрағыңыз өте орында. Армысыздар, құрметті көрермендер. Енді жалпы жаңа Жұмахмет ағамыз айтып отыр, қандай бір тарихты алып қарасаңыздар да, ешбір тарихта дінсіз қоғам болған жоқ. Адамдар дінсіз болуы мүмкін, бірақ қоғам дінсіз ешқашан болмаған. Белгілі бір қауым, адамзат бір күшке, бір жаратушыға сенген, налыған. Сол, бірақ діннің бұл жердегі шығатын кейбір мәселелер дінге көп қатысты жоқ, тек ұстанушы сол қоғамға, қауымға, адамзатқа көп байланысты болып келеді. Өйткені діндердің барлығын негізін алып қарайтын болсаңыз, адамды жақсылыққа шақырып, жамандыққа тыю болып табылады, жамандықтан тыю болып тұр. Бірақ діндегі біздегі негізгі мәселелер бұл дінді ұстанушы азаматтардың арасында ғана болып жатады. Және де Құран-ы Кәрімнің өзінде де айтады, мен пайғамбарымыз да хадистерінде айтады, мен дінді кемелдендіру үшін, яғни көркем мінезді кемелдендіру үшін жіберілдім дейді. Діндердің асыл негізін, тарихын оқып қарасаңыз, барлығын көздейтіні осы бір мәселе. Адамзатты туралыққа, жаңағыдай ынтымаққа, бірлікке, жақсылыққа ғана шақыру. Ал кезінде қауымдар болды, адамзат тарихында көптеген қауымдар осындай бір керемет құндылықты қадірлемеген кесірінен діннің тарихына сызаттар түсірілді. Мысалы, істемей деген, Құдайдың бұйырған әмірлерін істемеу арқылы, Құдайға қарсы шығу арқылы сол тарих сахнасынан тіпті жоғалып кеткен қауымдар да болды. Бұны біз оқып қарап отырсақ, дінде ешбір мәселе, ешбір шикілік жоқ екенін байқаймыз. Тек қана біздің қоғамның, адамзаттың өзінің түсінігінде, жаңағыдай көзқарасында екендігін білсек болады. Кезінде біздің ата-бабаларымыз түрлі наным сенімдерден өткен. Тотемизм, шаманизм және тағы сол сияқты діни наным сандарынан өткен. Демек, бұл наным сенімдерінде негізгі мақсаты адамды жаңағыдай бір жақсы нәрселерге итермелеу болып табылатын еді. Бірақ біз дін ислам келгеннен соң қазақ жеріне біз өзімізге осы дінді ұнатып, өзімізге дін ретінде қабылдадық. Бірақ өкінішке орай, қазіргі таңның өзінде де осы дұрыс деп өзіміз тарихшылардың айтуы соғыссыз қабылдаған дініміздің өзіне де қазір көптеген проблемалар мен ауытқулар болып жатқаны ол ақиқат. Бір шетінен қарасақ, ол болу керек дүниеде сияқты. Өйткені біз дамуымыз үшін, білеуіміз үшін, зерттеуіміз үшін. Бірақ өкінішке оны қазіргі таңда көбінесе пайдасынан көрі зиянын көбірек тартып жатқан жағдайымыз бар. Жақсы, Ерлан, жаңағы өзің айтып отырсың, барлық діннің негізінде ол жаңа жақсылық, мысалы барлық дін, мысалы біз айтып жүрміз, мысалы дәстүрлі діннің жаңа төрттің төртеуінде де жаңа қылмыс жасама, ұрлық жасама, бір адамдарға қиянат жасама деген сияқты ұстанымдар негізі. Осы жерде мына Ғұмар Қараштың мынандай бір айтқан ойы бар екен. Енді 18-ші ғасырда өмір сүрген дін ғалымы Ғұмар Қараш былай деп айтады да, мына дінді игілікті орнату үшін адамдар өздері ойлап тапқан деген ой айтады. Ол қаншалықты осы дұрыс деп ойлайсыз? Ол пікірге мен өз жеке басым келісе қоймаймын. Өйткені дін, ол дін деп атаулының сөзінде Құдайдан келетіндігін білдіреді. Әйтпесе дін Құдай арқылы түспеген болса, дін деген сөз нәрсе болмаушы еді.
оның негізгі жауап осы. Дін деген Құдай тарапынан берілген дұрыс бағыттағы жол бізге адамзатқа түсірген. Оны адамдардың құрауы әлбетте мүмкін емес. Мысалы, қасиетті кітаптардағы кейбір адамзат білмейтін мысалдарды адам ойлап тауы мүмкін емес. Мысалы, Құран-ы Кәрімде айтады, екі теңіз қосылмайды, арасын бір бөгетпен бөліп қойдық дейді. Оны сен адамзат ойлап тапқан жоқ. Оны Құдай солай бізге көрсетті, және оны Құдай адамзат соны зерттеп тауып арқылы бізге жеткізіп отырған жағдай бар. Жақсы, енді Ғұмар қарсы тағы да бір сұрақ қойғым келіп отыр. Оқыс айтады, мысалы, дін адам сақтай ма, әлде адам дін сақтай ма деген бір шығармасы бар да. Ол жерде ашып айтады, дегенмен де ол жерде сұрақ, мысалы, адам сақтайтын діндер бар, адамды сақтайтын діндер бар ғой енді. Осыған келісесіз бе енді осы жерде? Дұрыс айтасыз, иә, екі пікірге де келісуге болады. Өйткені діндердің өзі бөлінеді. Құдай тарапынан түскен, жаңағындай дәстүрлі діндер, және адам тарапынан ойлап табылған діндер. Оған ғалымдар да айтады ғой, байғын келсе дін ойлап тап деп, қазір неше түрлі діндер. Бірақ негізгі біздің қазіргі ұстанып жатқан дініміз ол Құдай тарапынан бізді дін арқылы сақтайтын дін. Оған илахи, яғни төрт дінді жатқызуға болады. Жаңа христиандық, исламдық және буддистік діндерді жатқызуға болады. Оларды тек Құдай тарапынан берілген діндер деп есептейміз. Және ол діндердің түсу тарихы, түсу мақсаты адамдарды осындай нәрселерден сақтау. Ал жаңағындай дәстүрлі емес, жаңағындай адам тарапынан ойланып табылған діндер ол адамзатты сақтайды деп айту меніңше орынды емес. Өйткені ол адамның бір көзқарасынан пайда болған діндер. Адамдар сақтайтын діндер ол қазір біздің тілметінде бір секталар ғой енді. Секталар. Жоғары жақтан қаржы бөлініп отыр, оны қаржыландырып белгілі бір мақсатты ғана көздейтін нәрсе. Яғни бұл жаңағы адам сақтайды ол дінді. Егер оның қаржысын құймаса, оның бағытын айқындап жоспарын құрмаса ол дін болмайды жер бетінде, жойылып кетеді. Ал илахи Құдай тарапынан түскен діндер ол біздің өмір бақи азық болатын діндеріміз болып табылады. Жақсы, енді жалпы енді дін, бүгін айтып отырған біз әлгі дәстүрлі төрт дініміз бар. Енді сол төрт діннің өзі, жалғыз мысалы ислам діні емес, басқа діндерде де тарихқа үңілсек, бір белгілі бір тарихи оқиғаларға байланысты, саяси жағдайларға байланысты солар бір тарам-тарам ағымдарға, ұйымдарға бөлінген екен. Біздің ислам діні де бөлініп, жаңағы бірнеше ағымдарға бөлініп кетті. Жалпы себебі неге байланысты деп ойлайсыз осы бөлінудің? Егер бәрінің негізінде ізгілік жатса, Құдайға сену жатса, иман жатса, неге бөлінеді деген сұрақ туындайды. Дұрыс айтасыз, өте орынды сұрақ. Енді қазіргі көпшілік таңда біз айтатын бір сөз бар. Құранымыз бір, пайғамбарымыз бір, дініміз бір, бірақ неліктен осындай тармақтарға бөлініп кеттік деп. Оған пайғамбарымыз саламның бір хадисі бір мысал болады. Пайғамбарымыз бір хадисінде айтады, яхудилер 71 топқа бөлінеді, христиандар 72, менің үмметім 73 топқа бөлінеді деп нақты айтып кеткен сөзі бар болады. Енді осыдан ғалымдар шығарады, қандай топ ол жаннатқа кіретін, және 72-сі қандай адасқан топ. Және осы сұрақты дәл өзі сол пайғамбарымыздың көрінген достары қояды. Кім сонда, қай бағытта осы жаннатқа барады деген кезде пайғамбарымыз айтты, менің достарымның, яғни сахабаларым дейді, діни терминде сахабаларымның жолын ұстанғандар деді. Ал олардың жолы қандай жол? Олар ұстанған қандай жол? Пайғамбардың достары, сахабалар ұстанған жол, Құран мен сүннет ұстанған жол. Бірақ қазіргі таңда өкінішке олай осы жолды ұстану арқылы ұстанып жатқан халықты дұрыс емес деп шығарып жатқан топтар да бар өкінішке орай. Және олардың да айтатын уәждері, біз де осы Құран мен сүннетпен жүреміз деу арқылы өздерін былайша айтқан кезде өздерін бір қалай шетсем болады екен, сендіріп алуға тырысады халықты. Және де бір кейбір тұстарында бір құйтырқы сұрақтар қой. Мысалы, сен қазіргі таңда бізде масхаб деген нәрсе бар. Яғни масхаб деген сөздің мағынасы жүрілген жол. Захаба сөзінен шығады арабтың, жүрілген жол деген. Біздің атауымыз сонау, мұсылман болғалы бері осы жолды ұстанып келе жатса, бірақ қазіргі таңда
шыққан ағымдар осы бір жолға құйтырқы сұрақтар қойу арқылы халықты адастырып жатқан жағы. Мысалы, қазіргі таңда мынандай сұрақтар қойды. Сен жаңағы біздің ұстанып жатқан масхаппен жүресің бе, әлде пайғамбарымыздың салып кеткен жаңағы жәннатқа кіреді деген бір тоқ... айлан, тоқтаймыз қазір болған дәлірек. Енді мына мұсылман әлемінің көпшілігі құрайтын мына ахлу сунна әл жамағат, яғни сүннет жолын ұстанушы және жамағат жолы деп, біз исламның жолы осы деп айтып жүрміз ғой. Жаңа өзің айтқан 73-тің бірі сол нағыз ақиқаты деп айтамыз. Бірақ осы біз дұрыс деген осы жаңағы ахлу сунна әл жамағаттың өзі мысалы төрт масхабқа бөлініп кетті ғой, жаңағы ханафи, малики, шафии, ханбали деп. Осы неге осы дұрыс жолдың өзі төрт масхабқа бөлінді жалпы? Соның себебі неде? Масхаб дегеніміз нені білдіреді деген бастасаған. Дұрыс айтасыз. Оған бір мына бір оқиғаны мысал келтірсек болады. Бірде пайғамбарымыздың заманында мынандай бір оқиға болады. Пайғамбарымыз достарын айтады, сендер асыр намазын Бану Құрайзаға барып бірақ оқыңдар деген бір сөз айтады. Бір сапарға шығып бара жатқан достарына. Сол кезде әлгі достары сапарға шығады да жарты жолда асыр намазы кіріп қалады. Сонда екі топ, екі түрлі пікір қалыптасады сол жерде. Біреу айтады, пайғамбарымыз айтты, Бану Құрайзаға барып оқыңдар деді. Біз тек сол пайғамбарымыздың айтқанына ғана сүйенеміз, демек Бану Құрайзаға барып қана оқимыз деді. Ал бір топ айтты, жоқ, намаз уақыты кірді ма, намаз оқу міндетті, парыз деді да. Біреуі сол жолда кетіп бара жатқан күйі оқыды. Осы оқиға пайғамбарымыздың құлағына жетіп естиді. Сол кезде пайғамбарымыз екі жақ тарапқа да ешқандай қарсылық білдірмеді. Бұл да болса нені меңзейді? Бұл да болса масхабтардың шығуының бірақ асылы негізі бір екендігін меңзейді. Бұл жерде мынандай хитрық сұрақтар болмау керек. Неліктен бөлініп кеттік, неліктен осындай бөлінбеңдер дейді, бірақ бөлініп кеттік деп. Мысалы, оны тағы бір мысалмен келтірсек. Мысалы, бір өзен ағатын болса, ол бір теңізге барып қояды. Ал теңізге тек қана бір ғана өзен, көл ғана барып қоймайды, жан жағына неше түрлі көлдер келіп қояды. Масхаб дегенде сол сияқты, көл сияқты. Жан жақтан келіп қояды, бірақ барар көздеген жері бір нәрсе. Яғни жәннатты қалайтын топтар деген сөз. Сондықтан бұлардың масхабтың ерекшеліктері, жаңа бөліну себептері, бұл мысалы ислам тарихында тек қана ислам дінін ұстанатын қазақ халқы немесе араб халқы ғана емес, түрлі ұлт өкілдері ұстанады. Масхабтың шығу ерекшеліктерінің де біреуі осы. Өйткені дін барлық қоғамға доступный дейміз ғой, қолжетімді болу керек. Бізге ғана, не арабқа ғана қолжетімді, барлық дүниеге қолжетімді болғандықтан осындай сан сауалдарға түрлі ұлт өкілдеріне қарсы жауап беру үшін түрлі пікірлер қалыптасты. Сондықтан масхабтардың ерекшеліктері де осы. Мысалы, ханафи масхабы, біз ұстанып отқан масхаб Орта Азия мемлекетінде көп тарайды. Өйткені оның пікірлері, жаңа айтқан қағидаларының барлығы біздің Орта Азия мемлекеттерінің салт-дәстүр, мәдениет, әдет-ғұрыптарына сай болды. Сондықтан ол ханафи масхабы осы Орта Азия мемлекетінде өте көп гүлденді. Ал қалған масхаб тардың барлығы түрлі-түрлі мекендерде болды және халық өзіне ұнатқан масхабын таңдап қалды. Бірақ ғалымдар арасында, жалпы дін мамандар арасында ешқандай бұл масхабтарды бөліну деп есептемеді. Керісінше, ыңғайлы дұрыс бағыттағы жол деп есептеп айтып кеткен. Енді тағы бір деректерде былай деп айтылады ғой. Мысалы, жаңағы пайғамбар өмірден өткеннен кейін, сахабалар өмірден өткеннен кейін, оларды көргендер өткеннен кейін барып бір кейбір мәселелерде дін туралы бір дау-дамайлар туа бастады. Сол дау-дамайлардың шешілу үшін осындай жаңағы ғалымдардың жаңағы жолы масхабы деген әңгіме туындайды негізі. Сол қаншалықты рас? Дұрыс айтасыз, иә. Пайғамбарымыздың тағы бір хадисі бар. Бұл халифалық кезінде халифалықтар болды ислам тарихының ең алғаш. Абу Бакр, Омар, Осман, Али деген халифалықтар тұсында осы халифалықтарға қатысты пайғамбарымыз былай дейді. Бұл халифалықтар менен кейін 30 жылға жалғасады дейді. Одан кейін уже патшалықтарға жалғасады дейді. Бұл да болса қазіргі мына біз халифа аза болуымыз керек, біз өзімізді жеке ислами мемлекет құруымыз керек деген бөлініп кеткен ағымдарға бір керемет жауапты. Демек халифалықтар өз дәуірінен өтті. Оларды енді сіз
қанша қопарып, қанша сол мемлекет құрам десеңіз, ешқандай құра алмайсыз. Енді бізде патшалықтар, пайғамбарымыз сөзіне дәлме-дәл келіп тұр. Патшалықтар да өтті, қазір біз өзімізді зайырлы мемлекет деп есептейміз. Енді бұған тағы көп деген қарсы пікірлерді айтып жатады. Мысалы, жаңандай халифалықты құруымыз керек, және сол жолда жүруіміз керек деген сияқты өте көп деген қате пікірлер айтылып жатады. Оның негізгі жауабын тарихтан біз, осы масхабтар тарихынан, басқа да тарих кітаптарынан біз жауаптарын нақты алыламыз. Жақсы, енді масхаб туралы айттық қой, нағара ол араб тілінде жүрілген жол деп, белгілі бір жолды баратын жерде білдіреді деп. Енді осы масхаб сөзінің терминдік мағынасы былай деп жазылыпты. Сенім мен фиқ саласында бір ғалымның немесе бірнеше ғұламаның берген үкімін басшылыққа алып, оны қолдаушылар Құранда пайғамбардың сүннетін түсінуде түрлі ұстанған ағымдарды масхаб деп атаған дейді. Яғни бір Құранда әртүрлі түсіндіреді. Хадистер түсінеді. Осы неге байланысты? Неге, мысалы, біз үшін Құран деген бір Құранды неге ол әртүрлі түсіндіру керек деген мағына туындайды жаңа? Дұрыс айтасыз. Құранда жалпы қағидалар бар. Құранда мынандай терминдер де бар. Насих және мансух. Оның мағынасы қандай? Насих деген мысалы үкімі қазіргі таңға дейін жалғасқан аяттар, жаңдай сүрелер бар. Және мансух деген термин бар. Ол үкімі жойылған. Мысалы Құранда бар, жазылған, бірақ оның үкімі қазіргі таңда жоғалған. Өйткені Құран кеше ғана түскен, бүгін түскен жоқ, ол 14 ғасыр бұрын түсті. Ал Құран барлық осы 14 ғасырдан бұрынғы қазіргі таңдағы кезге дейінгі барлық сұрақтарға жауап беру міндетті. Өйткені дін мәңгілік дейміз. Сондықтан ол Құранда мәңгілік болу керек. Және де Құранда мынандай түсінік бар. Мұхкам және мұташабих деген. Ол мұхкам дегенімізде мағынасы ашық аяттар. Мысалы, намаз оқы, зекет бер, қажылыққа бер деген аяттарды біз намаз оқиын ба, оқымайын ба, ораза ұстайын ба, ұстамайын ба деп ой пікір жоғалып келтірмейміз. Оны орындауымыз міндетті. Ал мұташабих деген аяттар бар. Олғандай аяттар, астарлы мағынадағы аяттар. Оған біз тек қана осындай жаңағы масхаб иелері болған секілді үлкен ғұламалардың пікірі арқылы ғана түсіне алатын аяттар бар. Оны қарапайым жай ғана халық оқып бірден түсініп кете алмайды. Сондықтан осы масхабтардың шығуы да осы Құран мен сүннетті өз пікірлерінше, өз пікірлері дегенде тек қана өзінің жеке емес, жаңағы ислам шариғатындағы белгілеп қойған нормалардан шықпай өзінің түсінігінде жеткізу болып табылады. Оған тағы бір оқиғаны мысал келтірсек болады. Мысалы, пайғамбарымыз Муаз деген жаңа досын бір елге басшылыққа жібереді. Сол кезде жіберетін алдында оны шақыртып алып сұрайды. Сен егер осындай бір діни проблемалар туындап қалса, сен қалай жауап бересің деді. Сол кезде Муаз айтты. Мен ең бірінші Құраннан іздеймін ол жауап деді. Ал Құраннан таппасаңшы деді. Құраннан таппасам, екінші сіздің айтқан сүннеттеріңізден, хадистеріңізден іздеймін деді. Және одан да таппасаңшы деген кезде өзімнің түсінігім, яғни өзім іштихадым дейді ғылыми терминде, өзімнің пікірім арқылы жеткіземін, түсіндіріп беремін деген кезде сен дұрыс жауап береді екенсің деп оған келісім бер. Осыдан ақ біз байқауымызға болады, біз ғалымдарымыз төрт масхабилері осы бір ережеден ауытқып кетпеген және осы ереже негізінде де жауап беріп отқан. Және де масхабтың тағы бір ерекшелігі, мысалы, фиқта, жаңағыдай сенім мәселесінде түрлі мәселелер барлығы шариғатта қамтылып қойған. Масхабтың тағы бір ерекшелігі, осы заманауи мәселелерде олар шариғат, яғни Құран, сүнне шеңберінен шықпай, олар осы мәселелерді халыққа дұрыс күйінде жеткізеді. Мысалы, қазіргі дамыған заманда түрлі сұрақтар туындайды. Мысалы, соткадағы Құранды дәретсіз оқуға бола ма деген нәрсе пайда болды. Оны сен ислам дінімен байланыстырып, Құранға сүннетке сай етіп жауап беруің керек. Осындай нәрселерді дұрыс түсінікті болу үшін біз масхабқа жүгінеміз.
Біз былайша айтқан кезде масхабсыз қазір ешқандай діни үкімдерді қазіргі таңдағы мысалы кейбір проблемаларды шешуімізге жол жоқ былайша айтқан кезде. Жақсы. Енді жаңа пайғамбар мысалын айтып отырсың ғой, жаңа мұзақ қойлысты қалай жауап бересің деген сияқты. Енді мысалы Құранда Алла Тағала сондай кейбір мәселелерге ой таразысын түсіруге рұқсат беріпті. Мынандай бір директор бар екен, 275 жерде ойланбайсыңдар ма, ақылға салмайсыңдар ма деп мұсылмандарды ойлануға шақырады екен. 12 жерде әлемді шарлап ғибрат алуды бұйырады, 670 жерде ілім мен ғылымға шақырады. Кейбір аяттарда мұны ақыл иелері ғана түсінеді деп айтады. Яғни ақыл иелері деп тұрған ол енді өз жаратқандардың ішіндегі адам ғана ғой, ақыл иелері адам. Яғни бізге айтып отыр бұны. Яғни осы жерде мынандай бір сұрақ туындайды да, осы Алла Тағаланың өзі бізге ойлануға рұқсат беріп отыр. Яғни соқыр сеніммен жүре бермеу керек, іздену керек, ойлану керек. Жаңағы іздену, ойлану ол кемелденуге алып келеді деген дүние ғой енді. Бірақ осы жерде менің айтайын деп отырғаным осы ойлану. Дәлірек айтсақ, дұрыс ойланбауымыз бізді жаңағы бөлінуге алып келіп отырған жоқ па деген сұрақ туындайды да. Дұрыс айтасыз. Қазақта бір жақсы бір мақал бар. Соқыр тауыққа бәрі жем дейді. Бұл да болса жаңағы сіз айтып отырған ойлану мәселесіне бір керемет келеді. Өйткені адамзаттың жаратылысындағы негізгі мақсаттардың бірі де осы ойлану болып табылады. Өйткені сен бір нәрсені біліп қана қоймай, оған көз жүгіртуің міндетті түрде. Және де бірақ шариғатта ойланудың өзін бір шегін қойып қояды. Мысалы шариғаттың қатып қалған кейбір қағидаттарына сен көз ойлану арқылы оны дәлелдей алмайсың. Мысалы Құран-ы Кәрімде мынандай бір аят бар. Алиф лам мим дейді. Былай қарасаң әріптер, оны сен ой жүгірте алмайсың бірақ. Оның Құранда жауабын айтады, оның жауабын тек қана Алла біледі дейді. Дәл сол секілді. Мағынасын Алла. Иә, мағынасын Алла біледі дейді. Сол секілді шариғат әлбетте ойлауға, пікір қалыптастыруға, ой жүгіртуге тыйым салмайды, бірақ дұрыс ой жүгіртуге, яғни дұрыс көзқараста болуға шақырады. Және де сол жолды ізденуге шақырады. Ешқашан ойлауға түбегейлі тыйым салмайды. Бірақ шариғат шеңберінде негізінде ғана ойлауға, жаңағыдай пікір жүргізуге, жаңа айтып отырмыз ғой, масхабтардың шығуының ерекшелігінің өзі де Құран сүннетке сәйкес болатын болса алады. Дәл сол секілді ойлауымызда сол деңгейде болуы қажет. Мысалы сіздің ойлап жүрген мысалы атқарып жүрген құлшылығыңыз мынау намаз бір пайда бермеді, мынау бір керек емес құлшылық десеңіз, ол ойлауыңыз дұрыс емес шариғатта. Сол секілді дұрыс ойлауды бізде әмір етеді жалпы. Дұрыс. Енді мына бағанадан бері айтып отырмыз ғой, мысалы барлық жаңағы ағымдар болсын, ұйымдар болсын, бәрінің айтатыны олардың дәлелдері бәрі сөз Құран аяттары, пайғамбардың хадистері деп айтып жатырмыз енді. Бірақ әркім әртүрлі өз деген түсінеді. Мысалы бұның астарында, мысалы пайғамбарымыз кейбір мәселені бірінші қырынан түсіндірген ғой. Мысалы жаңағы дәл сол кездегі болып жатқан оқиғаға байланысты, немесе алдында келіп отырған адамның жаңағы таным түйсігіне байланысты, дәрежесіне байланысты сондай ойлар айтқан. Бірақ біз соны сол айтқан қалпында ғана қабылдап сол айтып жүрміз ғой. Бұл жерде енді мысалы кез келген аят болсын, кез келген хадис болсын, соның шығу тарихына соны біліп айтқан дұрыс па? Қалай ойлайсыз? Дұрыс айтасыз, өте дұрыс айтасыз. Өйткені қазіргі таңда бізде халық арасында әсіресе дін ұстанушы халық арасында мынандай бір жағдаяттар көбейіп кетті. Буквалистік. Яғни кез келген діни мәтінді тікелей мағынасында түсіну жайлап кетті. Осының әсерінен қазіргі таңда көптеген бөлшіліп келеді. Оған қоғамда жүрген мысалы жайттарға, мысалы дәлел ретінде айтсақ болады, қазір қысқа балақтылар көп. Сол қысқа балақтың өзі осы бір буквалистік нәрсенің бір жауабы. Ол не үшін қысқа балақ киіп жүр? Демек оның да бір дәлелі бар. Бірақ ол дәлелін дұрыс түсінбегендіктен болып жатыр, жаңа буквалистік. Оның дәлелі мысалы былай. Не үшін кез келген сол кездесіп қалған бауырыңмен айтсаң, пайғамбар былай айтты ғой деп айтады сізге. Ал қарапайым халық пайғамбарды өзіне былайша айтқан кезде үлгі етіп тұтқан адам оған ешқашан қарсы шығуға келе алмайды. Былайша айтқанда қарсы шыға алуға дәті бармайды деп айтсақ болады.
Осы бір мәселені халық арасында айтады, халық оны дұрыс түсінбегендіктен буквалист көзқараспен танытып, кейін осындай әрекеттер ол. Ал ол жаңағы көзқарасты біз оқып тарихын алып қарасы мүлдем басқа. Ол сөз не үшін айтылған? Бірде пайғамбарымыз қасында достары отырған кезде көпшілікке былай деп айтты. Кімде кімнің бұдан былай балағы тобықтан төмен болатын болса, ол тозаққа барады деді. Сонда қасындағы достар, қасында бір Абу Бакр деген ең жақын дос тұрып, шошып кетеді. Ей, Алланың елшісі не айтып отырсыз? Мен де кейде балағым жаңағы изар дейді араб тілінде, изарым тобықтан төмен болып кетеді. Мен де сонда тозаққа барам ба деп қорқып кеткен кезде пайғамбарымыз Абу Бакр жоқ, саған ол қатысты емес деді. Сонда мағына шығады. Не үшін көпшілікке айтты, не үшін мына досына саған қатысты емес деп айтты деп ой жүгірту жатыр да, жаңа сіз айтып отқан ой жүгірту керек болады. Ал жаңадай бауырларымыз ой жүгіртпейді, тікелей болды, айтты, қабылдадық, біз солай орындауымыз керек деп пікір қалыптастырып алған. Енді ол жердегі мақсат былай екен. Сол кезде ислам тарихында пайғамбарымыз дін жайып жатқан уақытында мынандай бір менталитет болған арабтардың ішінде. Бір қандай да бір шенеулік немесе бай адам өзінің тәкаппарлығын, байлығын, менмендігін көрсету үшін изар дейді жаңағы етегін жерге сүйреп жүреді. Соны көрген халық бірден ойлайды екен, мынау бай немесе бір шенеунік бірденке деп бірден тәкаппар екендігін бірден байқайды. Сонда осы бір жаман қылықты, әдетті жою үшін, бұл жерде балақта емес екен проблема, осы бір бойдағы тәкаппарлықты, мен деген мінезді жою үшін пайғамбарымыз бұдан былай кімнің балағы тобықтан төмен болатын болса тозаққа барады деп айтты. Ал бізде қазір ол сол тікелей мағынаны біз қазір өзіміздің мемлекетімізге қазақ жеріне алып келетін болсақ ондай бір проблема жоқ. Бізде ондай менталитет жоқ. Мысалы кім ұзын киіп жүрсе ой анау біреу деген көзқарас жоқ. Біздің былайша айтқан кезде ешбір жаңағы ұстанымырым тыйымдарымызға қайшы келмейді. Біз қарапайым халық барлығымыз бірдей бір қалыпта киініп, және де ол жердегі тағы бір пайғамбарымыздың айтайын деген мақсаты ол араб мемлекет ыстық шөлді құмды жер бір шетінен тазалыққа қатысты айтқан. Мысалы көлді жерде, ыстық жерде, жаңағыдай құмды жерде қаншалықты балағының жаңағы изарының былайша айтқанда желбіретіп жүру қисынсыз болғандықтан осындай бір нәрсені жою үшін жаңағындай түсіну мәселесінде осындай проблемалар туындап жатыр қазіргі таңда. Бірақ қарап тұрсаңыз кішкентай ғана бір түсініспеушілік үлкен бөлінушілікке алып келіп жатыр. Мысалы қарапайым ғана сақал мәселесінде де адамдар бөлініп кетіп жатыр. Оның өзін тікелей түсініп жатыр. Біреу парыз дейді, міндетті, ойбай өсірмесең мұсылмандық бір сипатыңа кіргеліп қалатын сияқты айтады да, бірақ оның түсіну жағы мүлде басқалай. Мысалы кезінде шынымен жаңағыдай сақал өсіру міндетті парыз болатын болса, кезінде қаншама ғұламалар өткен, сақалсыз да өткен. Олардың бәрі сонда дінді оқымай осын түсінбеген деп ойлайсыз ба? Жоқ, әлбетте. Біз дәстүрлі ислам ханафи мазхабында сақал өсіруді уәжіп дейміз, сүннет деп есептейміз. Өсірсең пайғамбарға еліктеген үшін сауап аласың, өсірмесең күнә алмайсың деген сөз. Ал уәжіп парыз деген нәрсе сен істемесең күнә аласың, істесең сауап боласың деген нәрсе келтіреді. Осындай бір ұсақ түйек мәселелер қазіргі таңда болып жатқаны. Сақалға байланысты бір есіме түсіп отыр. Осы біздің Бекенелеу атындағы театрда Порохова келіп, Құран орыс тіліне аударып жүрген Порохова бар, сол кісі келіп кездесу ұйымдастырды. Сонда бір сақалды жігіт тұрып сұрақ қойды. Мына біздің сақалымызға көп тиеді, сақал туралы әңгіме көп, сол туралы айтып берсеңіз қалай ойлайсыз деп. Сонда ана кісі айтты, сақалды яхудилер де қояды, христиандар да қояды, дінсіз атеистер де қояды, ислам мұсылмандар да қояды, бірақ сақалдың дінге ешбір қатысы жоқ деді. Өзіңізге жараса ма, қойыңыз, жарасып та қоймай қойыңыз деп сондай бір жауап берген еді. Жақсы, енді мына хадис мәселесіне, мысалы біз жас бала кезімізде ауылда бір ақсақал немесе бір молда келіп отырып әңгіме айтып пайғамбарымыздың бір хадисінде, ол кезде хадис деген сөзді көп естімейтінбіз, пайғамбарымыз былай айтып еді деп бір мысалдар айтқан кезде біз соны бір пайғамбардың өзінің аузынан естігендей бір әсер алатынбыз. Соған біз кереметтей сенетінбіз жаңағы. Және ол кісілер сондай бір әдемі жақсы бір мысалдар айтатын да, енді өйткені ол кезде хадистерді оқу танысу ол қолжетімді болмады, ол жоқ болды мүлдем. Енді қазір аллаға шүкір толып тұр ғой, кітаптар толып тұр, интернетке кірсең де толып тұр хадистер. Осы толып тұрғанның өзі бір кері жұмыс жасап жатқан жоқ па? Мысалы
бірек хадис жатты болады да, бестен бел шықпай жатып бір балалар отырып, уағыз айта бастайды. Ол жаңа өзің айтқандай, ол хадистің шығу тарихын, ол қандай себеппен айтылды, оны төркінінде жатыр білмейді да, бірден жаңа хадисті айта бастайды. Жаңағы бір-екі аят жатты болады да, бір керемет, бір діндар болып кетіп, уағыз айтқандар бар. Жалпы осы қол жетімдіктің де бір кері әсері жоқ па? Дұрыс айтасыз. Бір қазақта бір кісі айтқан екен, қоғамда үш кісі бұзады деп. Біріншісі дәрігер, екіншісі журналист, үшіншісі молда. Дәрігер бұзады дегені, халық сауатсыз дәрігері болатын болса, ол халықтың денсаулығын құртады. Ал жаңдай сауатсыз дұрыс оқымаған журналист болса, ол халықтың тілін бұзады. Ал дұрыс дінді білмеген болатын болса, халықтың дінін бұзады. Бірақ қазіргі таңда мен осы сөзді былай деп түсініп жүрмін. Қазіргі осы халықты үшеуін бұзатын түмше молдалар сияқты болып тұр. Ол мен ана мешіттерде істеп жатқан имамдарға қатысты айтып жатқан жоқ. Дін ұстанушы, бірақ уағыз айтушы адамдарды айтып отырмын. Өйткені сөйлеген сөзінде ол қазақтың жаңағы әдебиетін жоққа шығарып жатыр. Мысалы ахи, ухуи, жаңағыдай харам деген сияқты сөздерді жиі қолданады. Сонда біздің өзіміздің тіліміз не болды? Сонда біздің қазақ халқы деп аталуымыздың себебі не болды? Және де денсаулығында құртып жатқан осы деп ойлаймын. Өйткені ананы істеме, мынаны істеме деген сияқты тыйымдарды өте көп айтады. Бірақ оны біздің ата-бабаларымыз ол айтпай тұрып бұрын айтып кеткен да. Біз тек соның жолын ұстансақ қана дұрыс бағытта болатын біз. Және де дұрыс айтасыз, жаңағындай бір 5-6 хадисті немесе бір аяттарды жазып алып уағыз айтатындар да шығып жатқаны өкінішті. Бірақ олардың негізгі көздеп отырғаны біздіңше, біз енді дін саласында істегендіктен ешбір дін емес деп ойлаймыз. Мысалы ол мүмкін алданып қалуы мүмкін, солай айтып жатырмын деп өзін алдауы мүмкін, бірақ оны оқытқан, оны тәрбиелеген ұстаздарының көздегені мүлде басқа болуы мүмкін. Мүмкін ұстазы жоқ болуы да мүмкін. Мүмкін, иә, ұстазы да жоқ. Бір кеудесін шайтан керіп, сен кереметсің деп дінге қарсы жұмыс істеп жатуы да мүмкін ғой. Бізде бұрындары университетте оқып жүргенде ұстаздарымыз былай дейтін. Сен мың жерден мың аят, мың хадис берсең де аузыңды жауып отыр дейді. Сенің ол білімді, жаңағыдай ғылымды деген адам екендігін білдірмейді дейді. Сен оны түсінбесең, сен бәрібір надансың. Сол сияқты қазіргі. Анау айтуы мүмкін бір хадистерді, аяттарды, бірақ ол бәрібір надан да, оны дұрыс түсінбеген. Жаңағыдай балақ, жаңа сақал мәселесі де сол болып тұр ғой. Олар бір нәрсені білді, бірақ дұрыс түсінбеді және оны халыққа жеткізіп жатыр. Міне осылай дұрыс, осындай болуымыз керек деген сияқты қалыптасып жатыр. Енді жаңағы осыған байланысты мына аятолла Хамини деген ғалым айтқан екен, Құранды тәпсірлеу екі адамның ғана қолынан келеді. Біріншісі дін іліміне қанық ғалым, екіншісі дін емеген кәпір деп айтқан екен. Жақсы, енді Ерлан, енді біз бағанан бері айттық қой мына мазхабтар туралы. Мазхаб тарихын айттық, мазхабқа бөлінетін жаңағы 4 мазхаб бар екенін айттық. Бірақ бүгінгі күні біздің арамызда мен мазхабты ұстанбаймын дейтін адамдар шықты қазір. Мазхабты мойындамаймын дегендер шықты. Енді былай қарасаң, дұрыс деп айтайын десең, ол 4 мазхабты түгел зерттеп, оқып, біліп, мынандай қателер бар екен, дұрыс емес деп айтатын ғалымға ұқсамайды. Кеше ғана дінге келген адам, намаз оқыған аз ғана уақыт болған, бірақ мазхабты ұстанбаймын дейді. Егер мазхаб деген ол жол, жүру жол болса, яғни оңында жетектеп жүрген біреулер бар ма, бәрібір айланып келді біреудің жолымен жүр ма деген сұрақ туындайды да жаңа. Дұрыс айтасыз, әлбетте қазіргі таңда мазхаб ұстанбайтын адам жоқ. Жаңағы мен мазхаб ұстанбаймын дегеннің өзі бір мазхабты ұстанып жүрген адам. Өйткені ол өзінің ойын айтып отқан жоқ. Ол сен сұхбаттассаң, ол біреудің ойын айтады. Демек ол біреудің мазхабындағы адам. Біреудің жолымен жүрген. Бірімен жолымен жүрген. Сондықтан оны ешбір адам мазхабсыз жүр деп айта алмаймыз. Тек олардың енді олай деп айтуының себебі де кейбір мәселелерге байланысты. Мысалы, сол бауырлармен сөйлескен кезде бізге кейде былай деп сұрақ қояды. Сен жаңа мазхаб ұстанасың ба, әлде пайғамбардың жолын ұстанасың ба дейді. Қарапайым халық оны бірден түсіне бермейді. Әлбетте Құран сүннет деп, пайғамбарымыздың жолы деп иланып қалады оларға. Бірақ ол бір сұрақ мына бір мысалға келіп қалады да, сен университетте оқисың ба, әлде факультетте оқисың ба деген сұрақ секілді. Жалпы дін жаңағыдай үлкен бір университет болатын болса, мазхаб бір факультет. Яғни сол дінді, университеттегі мақсатты, соны дұрыс түсіндіретін жолдар.
Ал өкінішке орай жаңа бауырларымыз айтады, осындай бір құйтырқыз. Бірақ оның өзің ұстанып жүрген бір масхабы бар да. Оны біз ажырат алып өрміңіз керек. Ол үшін, ажырат үшін бізге әлбетті ең бірінші дұрыс діни білім қажет. Және де ол қазір, олардың бұлайша айтқанда кейде айтамыз оларды, дұрыс емес бұлардың айтқаны, олай болмау керек. Бірақ ол, олардың бұлай айтуына да бізге бұлайша айтқан кезде жақсылықтар болып жатыр. Бұрындар біз масхаб деген не екенін, басқан не екенін көз жүгіртіп ойланбайтынбыз. Мынау дұрыс десек қабылдай беретінбіз. Ал қазір уже жаңандай бауырларымыз пайда болғалы бері қарапайым халықта да уже сұрақтар туындайды. Бір жиынға барсаң, анау не, мынау не деген сұрақтар туындау арқылы халықтың да бір шетінен деңгейі артып жатыр. Осы нәрсе үшін де. Енді бүгін күні біздің хабарымыз аяқталуға жақын қалды. Жалпы осы айтушылар көп дейсің ғой жаңа. Қазақта мынадай бір сөз бар екен, мынадай бір айтылатын. Бір кісі айтқан екен, бір келіншек айтыпты. Менің абысым өліп қалғаны болмаса, ауру мүмкін күштемес екен деп, күштемес еді деп айтыпты деген бір сөз айтылады. Жалпы негізі бүгін сондай осындай ағымдардың көбеюі, солардың жаңағы азғырушылардың, айтушылардың күштілігінен емес пе, сол жағынан негізгі дін саласындағылар кішкене бір әлсіздік танытып жатқан жоқ па деген сұрақ туындайды. Дұрыс айтасыз, иә. Бұл жалпы жаңағы ағымдардың белең алып кетуінің де бір себебі бұл дінді саясатқа айландыру. Өйткені бұрын дін тараған уақытта тек дін өзінің мәселесімен ғана айналысатын. Қазіргі таңда дін бұл қоғамға, мемлекетке, саясатқа айналысып кеткен жағдайлар бар. Ал қашан дін саясатқа айланатын болса, ол тұнығын лайлап қояды. Ешқашан ол дін таза дін болып саналмайды. Біздің қазіргі ағымдардың шығуы да сол саясаттың құрбандары болып жатыр тек қана. Дін айтып жатыр, бірақ оның астарында саясат тұр да. Кезіндегі шыққан мысалы хариджи, шия деген сияқты ағымдарында осы саясат арқасында бөлініп кеткен жағдай бар. Мысалы шияның өзі жаңағы 4-ші халифа Али радиаллаһу анхудың жақтастар болып табылғанмен, бірақ олардың көздегені сол билікке, сол өздерінен болған адамды отырғызу еді. Қазіргі таңдағы да проблема осы. Көп деген бауырлар дін айтады, бірақ оның астарында билікке жету, жаңдай өздерінің бір мақсат мүлделерін ғана жеткізу болып табылады. Сондықтан да осындай саясат болған жерде ол дін дұрыс болмайды. Және де... Жақсы, Иран, біз уақытымыз аяқталды. Жалпы мынау көрермендерге осы дұрыс жол таңдау үшін қандай бір кітаптарды оқу керек, қандай материал оқу керек? Жақсы. Мен айтар едім, енді дін саласында дін маманы болғандықтан ең бірінші бізде көп деген адамдар кейде былай деп те айтады. Мен діни білімдімін дейді. Қарапайым қалай солай айтатын деңгейде. Бірақ олар діни білімде емес. Діни білім деген мына интернеттен, YouTube-тан көріп алып, бір нәрсені естіп алып айту деген сөз емес діни білім. Діни білім деген ұстаздың отын алдында отырып, жазу, сызу арқылы, тіпті керек десеңіз, мысал арқылы жеткізіліп берілетін ілім, білім. Бізде қарапайым халықта тек қана қазір діни түсінік бар. Сол түсінікті біз дұрыс көзқарасқа, дұрыс бағытқа бұра білуіміз керек. Енді мен көрермендерге айтатын енді өзімнің жаңағыдай нұсқаулығым, дұрыс діни әдебиеттерді, дұрыс діни сайттарды дейміз ғой. Қазір ешкім көбісі қазір кітап оқымайды ғой, жастарымыз болсын орта. Дұрыс жерден діни мәліметтерді алса деген ұсынысым бар. Және де кез келген бір діни сұрақтар болатын болса, әр саланың өзінің маманы бар. Маманынан ғана алуды ұсынамыз. Жақсы. Яғни сіздерге келіп хабарласса болады ғой. Иә, біздің орталыққа немесе Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қарасты мешіттердегі имамдардан ғана алып сұрауын біз өтінеміз. Көп деген жерлерде және осыны айтып насихаттаймыз. Бағана бір айтып жатырмыз ғой, пайғамбар айтқан жаңағы 73-тің біреуі ғана жұмаққа барады деп. Мына Жан-Жак Руссо деген айтқан екен, адамды адастыратын мыңдаған жолдар бар, ақиқатқа апаратын жол біреу деп. Сол ақиқатқа апаратын бір жолда жасап жүрген еңбектеріңізге Алла тағала береке берсін. Жақсылықта кездесейік, келгеніңізге рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бабаларымыз айтқан екен, азанда ақ жол таңдаған ақшамды армансыз өледі деп. Армансыз өмірді өтуіміз нәсіп етсін. Аман сау болыңыздар.